O'zbekiston haqidagi sayohatimiz davom etadi. O'kinchlisi, bu safar bizda ko'p vaqt yo'q. Biroq biz Buxorodan o'tadigan bo'lganimiz uchun bu yerda to'xtab, ham 24 soat ichida Buxoroni aylanuvda ma'qul ko'rdik. Biz siz bilan yergilikli bozorga, Chashma Ayub, Ismoil Samaniy mavzoleyi, Chor Minor ham eski Buxoroda yurib haqiqiy Iranli Jani оның 270 yillik uyini ziyorat etamiz. Ham albatta Buxorodagi eng go'zal Жазғы saroyga da boramiz. Hani biz bozorga da keldik. Негізі бұл bozor прям центрда болады екен. Ненің жаңа Buxoroning eski darvozасының қасында. Соның үшін дым прям ескі базары деп ойлап отырған жоқпын. Білмеймін, мен колхоз базары деп бізерге айтты. Кеп қарасақ, почти центрда екен. Сондан барып көреміз. Мен өзімне базарларды қатты жақсы көремін. Жүрін кеттік базарға. Buxoro, біздер келдік. Buyoqqa oziq ovqatlar sotadi. Oziq ovqatlar. Bu tomonga kiyim-kechaklar sotadi. Ovqat pishiradigan yerlar bormi? Ovqat pishiradiganlar bor. Ana shu ishinde-da. Ana shu yerdan kirsangiz ham bo'ladi. Bo'ldi, rahmat. Ketdik jurim. Men negizi bor qo'ya ovqatlarini ko'rgim kelib turibdi. Bu yoqdan odamlari o'zi ne yeydi? Bilaman, endi O'zbekistonda hammasi palov yaxshi ko'radi, biroq eshituim bo'yicha Buxoroning palovi sal boshqacha. Ketdik jurim. Almalar necha puldan? 6000. 6000? 5000. 5000, 6000. 6000, rahmat. Muzda ya, naверное, muzda ekan, tomog'im og'rib. Rahmat og'a. Mana pirojkam sotib o'tir. Bu qadimgi жаңағы meva savdolar, овощилар бар, fruktlar бар, biroq bizlarga bu uncha qiziq emas, sebebi bu hamma yerda bor. Bizlar hozir ovqatni izlaymiz kerak ketdik. Ağa, assalomu alaykum. Ovqatlar qayerda sotadi bu yerda? Pishirib bormi ovqat bozor? Yeydiganmi? Ovqat ana bu tepaga bor. Tepada? Tepaga öyle ona bu qo'llanmasi bor, Pepsi. O'sha ikkita, uchta oshxona bu. Yo, bozor ichida. Bozor ichiga Tayyor ovqat yo'qsizmi? Ha. Tayyor ovqat yo'q. Men o'ylab edim, bu yerda Toshkentga o'xshagan Chorsu bozorday ovqat bozor bo'ladigan sharma deb. Biroq ko'rik endi ne bor ya? Yo'q bo'lsa, mayli, qal'aga ketib boshqa yerda ko'ramiz. Biz bu bozorda yergilikli taomlarni topish uchun uzoq vaqt izlab yurdik. Biroq yo'lda yana bir qiziqli narsani ko'rib qoldik. Qarang, Buxoroda da nasvoy ko'p sotiladi ekan. Men o'ylab edim, qora bir yerlarda deb. O'zlaringiz tushunsiz qayerda ekan ya. Qarang, necha tur nasvoy bor. Biroq men esi zo'rg'ishida turibman. Ne desam ekan, endi men hech qachon nasvoyning qasdini naqroqim yaqinlab ko'rmaganman. Aka, nasvoy из чего делается? Talqon o'simligi bor o'zi. Talqon o'simlik? Talqa degan o'simlikdan qilinadi ekan. Bizlarda Qoraqalpoqda ham bor-da, одинаковый-ku этот состав. А в Бухаре многие, да, используют насвай? Мужчины? А женщины тоже? Серьезно? О, аялларам насвай ататкен бұл жерде. Нет, я не курю. Нет, я не могу помочь, спасибо. Lüleler çekadi. Sigani kurit. Чего, насвай? Да. Женщины, да? Lüleler çekadi. Lüleler çekerdi, da? Да? Jogilar borda ko'proq, bizlar chaqmaydi. Chakadi. Çekerdi ko'p, ana sotadi, o'shaning uchun oladi. Misal Леле ko'proq. Nechi pul просто мне интересно, 2000 so'm, mana bu kichkina paketi 2000 so'm. O'sha 2000 so'm paketi насколько хватает человек, как вы думаете? Ну, примерно просто. 2-3 день. Ana. Mana qarang. Mana Нет, men hech qachon bunda nasvoy degan men qo'limda birinchi marta istab ko'ryapman. Oh my god. Bo'ldi. Rahmat ketdim, bo'ldi. Men sizlarga ovqat deb berib, nasvoyning densovliqqa qanday ziyonligi ko'pini aytuga unutibman. Mana qarang, mana yerda men endi o'zim ishni ko'rmagan sgushyonkani qalay sotadi. Bu pishirilgan, bu qadimgi sgushyonka qolab sotadi и готовый медовики, горшиклар, а bu Napoleonga. Ani sizlarga готовый biznes. Bo'ldi, ideya. Bu ne?
Bu что это? Маринованный ме? Рәңге немеге бунака? Копченый. Копченый курица, қараң, вау. Нау бұл уже бұл острый ұқсайды. Маринованный істеп тәрліп қопты. Келсеңіз қылалап алып кете бересілер. Зор. Мына қараң, Бұхараның нанларының орайына келдік. Бұхараның нанларына қараң, ислері енді ұрттықты. Мен азында бұндай нан жедім. Қатлама дейді ме сіздерде? Мұсы тандыр. Бұл тандыр, бұл қатты духовка. Мен бүгін азында отельде жеп көрдім, жүдә мазалы. Мен өзім қатламаннан да жүдә жақсы көремін. Рахмет. Бұл майда қуырылған балықлар, а? Майда қуырылған балық мана бұл. Бұл сазанлар. Сазанлар, Бұл сазан. Бізде Қарақалпақта сазан жейміз қуырып. Сазан, судак. Толстолобчик. Толстолобчик. Ой, как классно. Біздердің наналарымыз сәл басқаша. Міне бүгін бұндай нан елі көрмедім. Бұл қаттырақ нанға ұқсап тұрыпты. Мына қараң, мында. Бұл екінші сорттан істелінген нан ұқсайды, более диетический сапланады. Қараң, Бородинскийдан істелінген қара нан жауылып. Біздің мамам болғанда от души жереді. Мен қазір үстіне жеп сілерге көрсете жақпамында. Все, забираю. Біздің мам, сіз мені жақсы көрерің шесеңіз. Зор ғой. Бұл көксамса. Бұл анақа қавақли. Бұларам көксамса. Ал енді қараңыз, сіздер майек бөрек. Біздердің қадмыңы майек бөрегіміз бірақ по-бұхарски. Мен ойламадым Бұхарада майек бөрек жейді деп. Мен білемін Хорезмде жейді, бірақ Бұхарада сәлем тұқым барак дейсі? Тажик тілі? Тұқым барак тажик тілі да. Вай! Неч бұл? 2000. Мана ман болсына берсіз болады, бүттісіні. Ана, ой. Рахмат, үлкен рахмет. Қараң, бұл енді по-бұхарски майек бөрек. Жеп көреміз ба? Сәл басқаша қылады екен бұлар. Мына. Біздерден ұлума дәм басқаша. Біздерде бұлардың майегі азғантай қатқан. Сәл басқашалау екен. Сонша ауқатлар бар екен. Біздерге ауқат жоқ дейді. Мына Бұхараның колхоз базарының ең мазалы жері. Қараң адамлар, бұл майек бөреклер, пирожкілер, көксамсалар, еще қабақтан істелінген мен жақсы көретіндей. Соның үшін арқайын келіп жеп көрсеңіз болады. Бірақ бір зат мен елі жеп көрмедім, өмірімді көрмедім. Нақараң. Мен бұндай көрмедім. Себебі Ташкентте басқаша қылады. Ташкентте ішектің ішіне салады, а бұл болса қарынның ішіне салынған. Қандай қараң. Соның үшін Бұхара сілерді обязательно хайран қалдырады. Келіп базарына обязательно көріңлер. Мен бірінші мәрте өмірімде қарыннан істелген қасып жеп көремін. Мен үйге алмаймын. Мен дәлші кеттім. Так, мына жүзім мазалы болған үшін мен азғантай ала жақпан. Мен өзім жүзім қатты жақсы. Мамысы болады, мен жолда жеп кетемен, да? Болады өсі. Рахмет. Мен кішкентай бала деп қуалады па, неге? Қатты жүзім жақсы көремен себебі. Ой, все, 21 мың? Да, все. Мына жүзім 21 мың болды біздерде Бұхарада. Енді, все, жолда жеп кетеміз. Рахмет көп-көп. Мына қараң, мектеп уақытында жейтін пряникке ұқсайтын пряниклер таудым. Енді мен кішкентай уақытында мектепте де көп пряник жегеміз, гимназияда. Соған ұқсап кетеді. Бұл пряниклер ко, а? Пряники же это, да? Коржик. Не пряники, а горжик деген. Горжик, болды. Рахмет. Көрдіңіз па, әмме жерде тәжікші сөйлеп атырды. Мен вообще басқа жерде жүргендеймін. Бірақ базары әмме жерде базарына ұқсап кетеді. Бірақ сөзлері әмме тәжікші сөйлеп атырды. Ома
Өзбекстанда жүргенде емеспін, расын айтқанда. Мында бұлардың кафесі мынандай болады екен. Бұл бухарский палау. Бірақ енді бұл кафеге кірмекті қояйық, басқа жерде екен көрерміз. Соның үшін афсыз палау жоқ, ауқат базар жоқ, кеттік бұл жерден. Біздердің азық ауқат ізлеуіміз ұзақ давам етті. Һәм біз еле базарда жергілікті көше ауқатларын тауып алмадық. Соның ұшында сізге көп нәрсені көрсете алмадық. Бірақ тап базардың артында мен қатты көргім келген жер алдымыздан шықты да қалды. Чашмай Аюпқа келдік, әне. Мен как раз осы жерден іздеп жүріп едім. Тап базардың қасында. Мен Бұхараға сонша келіп, бұл жерге еш келмеген екен. Мен қараң, жолдың өзі мені алып келді, прям базардан шығып осы жерге. Қандай сұлу жерлер, Ассаламу алейкум, ападжан. Ассаламу алейкум, ападжан, яқшымысыз? Чарчамайапсыз ма, ападжан? Нема бұл? Семечка ма? Ападжан, сізге нан бермақшы едім. Біздер әзір Чашма Аюпқа келдік. Бұл легенда бойынша бұл жерде пайғамбар Аюп өзінің посығыменен 3 мәрте ұрып, источник пайда болған деген тарих бар. Соның үшін бұл Бұхарада ең жаңағы бір духовный, ең бір важный жер деп есептелінеді. Енді бұл Аюп пайғамбарымыз хақында легендалар көп, һәм оған тиесілі жерлері көп басқа мемлекеттерде. Бірақ негізі именно сол жерде источник сол пайғамбар Аюпқа тиесілі болған үшін бұл жер Чашмай Аюп деген жер құрылған. Бұл жерге зияратқа келсеңіз де болады, суларын ішіп міне. Біздер әзір саманилардың жаңағы монументіне кетіп баратырмыз. Жолда сондай сұлу саманилар баға ұшыртылды. Енді қараң, енді әзмежеге қарасаңыз, бесікілерге қараң. Мен көріп хайран қалдым. Сондай сұлу бесікілер жатыр бұл жерде. Тұрыпты дегенім. Мысалы, мына бесікке қараң. Қандай сұлу. Мен өзім негізі бесікте туылып жатып өскеннен кейін мен өзім Ой-бай, кішкентай болып жатырғандай қараң бесік. Аю, ай балам. Яқшы болды. Шуткой. Мұнда және бесік бар қараң. Сондай сұлу. Біздер уақытында бесіктердің несі ондай емес еді, расын айтқанда бар ғой. Және қандай бесік. В общем, бесіктердің сұлуына мен просто беш кеттім. Қараң, қандай сұлу етіп безеп қойыпты. Бұхараның бесіклері сондай сұлу болады екен. Мына қараң, материалына қараң, жағымлы материаллары. Қазір расын айтсам, алып қалғым келіп тұрыпты. Енді біздерде бесік жоқ. Мен де балам болсам бесікте жатпайтын шығар, но сонда да сұлу деп ойлаймын. Осы просто саманилар бағында айлам жүргенде сондай сұлу затларды көресіз. Блин, это Бұхара. Соң үшін Бұхараға Хош келіпсіз дейді ғой. Кеттік саманиларға. Бұхараның ең ескі мавзолейі һәм зданиясы Исмаил Самани болып есептелінеді. Бұхарадағы мавзолей Исмаил Саманидің бұйрығы менен әкесі үшін құрылған. Кейіншелі болса, ол шаңырақлық жерлейтін орынға айланады. Ол жерде Исмаил және оның бірнеше әулетлері жерленген. Бұл Бұхараның ең әйемгі естеліктерінен бірі болып, ол жақсы жағдайда сақланған. Имарат 10-шы асыр архитектурасының ең жақсы ғазинесі есептелінеді. Чор Минор медресесі ең ескі медреселердің біреуі болып есептелінеді. Келсеңіз, обязательно бұл жерге өтіп шығың. Чор Минор медресесі Бұхарадағы ең кем ұшырсатуғын имарат. Переводлағанда 4 минара деген мәністі білдіреді. Құрылысты құрайтұғын 4 минара дүнияның 4 тикарғы жөнелісін аңлатады. Бұхара, Гөнеургенч, Денов һәм Терміз. Мен Бұхара қаласының ескі һәм тар көшелерінде айланып жүргенімде тосаттан хақиқи көрініске ие болған бабаны ұшыратып қалдым. Һәм оның алдына жүгіріп барып, ол менен таныса басладым. Негізінен мен жергілікті халық қандай жасайтұғынын көру үшін кімніңдір үйіне барып көруді қалеген едім. Себебі Бұхарада жүдә шырайлы үйлер бар екенін естігенмен,
һәм олардың һәммесін өзім барып, өз көзімменен көргенін қалап едім. Баба тек қана қонақшыл хақиқи иранлық болып қоймай, бәлкі 270 жасқа толған ескі үйдің иесі де болып шықты. Старинный дом. Старинный дом, вау! И сколько лет этому дому? 270 лишним. 270 лишним лет? Ваши предки смогли все это сохранить. Вот это достояние. Когда у жениха и невесты была брачная ночь, вот из таких мест они раньше вот наблюдали. Вау! Старушки там. Да вы что? Как интересно, надо же! А вот от тех времен у вас что-то осталось из посуды, чтобы сейчас посмотреть? Нет. Уже все уже распродали, да? Да, это сейчас все вот там. Последние, да? Ну. Такие вещи есть, антиквары. Собираем. Очень интересно, очень красиво. Да. Очень красиво. Спасибо вашим предкам, что они сохранили этот дом. Да. И вы, как наследие, сейчас Я бережете. реставрировал там. Ваш предок построил этот дом? Да, Сам лично? Он с Ирана был. С Ирана? Да. Скажите, а вы иранец? Я иранец. Очень приятно с вами познакомиться. Очень приятно. Я чистый иранец. Я как раз хотела именно найти иранца, чтобы поговорить. Почему? Потому что просто интересно, насколько наш Узбекистан, он многократен в национальностях. И встретить лично чистого иранца для меня честь. И мне очень хотелось бы послушать, как ваши предки попали к нам, в наши края. Это святого места, это как его Машада. Угу. Вот, раньше здесь сколько арабы приезжали, сколько иранцы приезжали. Вот мой дед остался здесь, и вот, торговец был, купец. И ему здесь понравилось, и он остался? Он здесь построил 3 дома таких. Угу. А в Иране побывали? Никогда не были для любопытства? Мать была в Иране. Ага. Ездила родственников искать. Нашла, поехала, говорит, очень плохо живут. Нищета там такая. Вот потом нашла там родственников туда-сюда. Если они сюда приезжают, мы так как свадьбу устраиваем, воронов режем. Да. Угощаем их туда-сюда. Там такого нет. Там такого нет, да. Очень большая нищета. Конечно, мне посчастливилось увидеть вас. Спасибо большое. Мне прям так приятно, вы не представляете. Потому что очень хотелось, но мы не знали, где найти, кого найти, где я сейчас иранца найду. Но вот очень хотелось, потому что я знаю, что в Бухаре очень много евреев, таджиков, Было да? евреев много. Было, да, много евреев? Сейчас уже меньше стало? Нет, мало осталось. Там считанный человек 20, наверное, осталось. Біздер қазір Азим аға менен сөйлесіп отырмыз. Азим ағада Арабон деген отелі бар. Егер сілер Бухараға келсеңіз, обязательно бұл отельге келің. И Азим аға өзінің мынандай сұлу үйінде сілерге ауқаттан пісіріп бере алады. Алдырақ келіп айтсаңыз, обязательно келіп өтіңіз. И Азим ағамен лично танысып қойың. Жүдәйім бір сондай кеулі ашық адам. Мен өзім Азим ағаны көрумен жүдәйім бақтылымын. Рахмет Азим аға. Мен қазір Бухаралық Апуай адамның үйіне кіріп шықтым. Енді сіздерге Бухараның соңғы әмірінің жазғы сарайын көрсетпекшімен. Бұны өзіңіз салыстырып тамаша етің. Ешқашан павильонға өтіп жақынлап көрмегенмен. Сұсылы. Ал біздер қазір Бухараның ең ақырғы эмирлардың сарайына келдік. Бұл сарайды жұлдыздай һәм айдай сұлу деп атады. Жүрін көрейік, бұл сарай қандай екен. Айтпақшы, бұл сарай жазғы сарай болып есептелінеді. Ең ақырғы эмирдің жазғы сарайы болған екен. Іші жүдә сұлу дейді. Жүрін бірге барып көреміз. Бұл жерге келсеңіз, 3 сарай бар. Мынау бірінші сарайы.
жаңағы ескі немен қалынған тиілмеген сарай, басқа екеу азғантай ремонт істелінген дейді. Егер сілер екінші сарайы киім сарай, қазір көрсе болады, киім кешектері қандай болған, үшіншісі гарем харам сарай деп айтылған. Сөйде гаремлер болған уақытында өтсеңіз болады. Енді біз өерге бармаймыз, себебі біздер ең основны сол жерде көргіміз келді. Реставрация қылынбаған ескі сол дизайнменен қалған сарай. Бұндай Өзбекстанда аз. Соның үшін келсеңіз обязательно жерге келіп көруіңіз просто шарт деп ойлаймын. Мына жерде даже ручка бар, ескі қараң. Мынаған қараң, мына баяғы заманның календары ұқсайды қараң. Сондай сұлу қылып қойыпты. Вообще 19 асырдың ақыры, 20 асырдың басындағы болған уақия десек те болады. Бұл Амир Алымхан патшаның сарайы болады, именно жазғы сарайы. Бұл ең үлкен жаңағы патшалардың, бай патшалардың біреуі болған десек те болады. Бұл сарай өзгеше басқаша. Бұл сарай мұсылманшылық пенен европейский стиль қосылып істелінген сарай. Соның үшін бұл сарайды жүда сұлу деп айталады, өзгеше басқаша Бухарада деп көрінеді. Бұл патшаның сарайы көп болған негізі. Бұл қазір бұл сарай бетке келсеңіз, территориясы жүда үлкен. Енді қазір более современный қылынған территориясы, бірақ өзгеше ана 1-2-3 сарайы тұрыпты сол жерлерде тиілмей. Бұл эмирдің гостиная болған, мехманханасы болған. Жүрің ішке бір кіріп көреміз. Қандай болған іші? Қазір бұл жерде киім музейі да. Вау, сілер мына киімдеріне қарам. Қандай сұлу шапанлар. 19 асырдың киімдері бұлар. Қарам. Сілер мына аяқ киімдерге қарам қандай. Вау. Ал қызлар қарам. Аялар қандай сұлу аяқ киімдер киген уақытында. Сен аузына қарам. Вау. Просто красота ғой. Аяқ киімдерге қандай болған. Қандай сұлу павлинлер ебі жерде ауқат берсе де болады. Қараң, азы біреуін шақырып көрек. Пау. Қандай сұлу павлинлер. Ай! Қолыңды қатты тістейткен бірақ, абайлағын қолыңды қатты тістейткен. Короче, бұяққа келсеңіз, павлинлар менен мазыл қып ойнасаңыз да болады әйтеуір. Такие милый. В общем, бізде берді хәзеттік, енді алып бізде жолға кетіп баратырмыз. Сілер Бухарада болсаңыз, обязательно осы жерде өтіңдер. Бізде кеттік. Осының менен біздің саяхатымыз жұмағына жетті. Әлбетте, бір күнде Бухараның бүткіл ұлылығын жеткізу мүмкін емес. Соның үшін келешекте және Бухараға 2-3 күнге қайтып келуге өз-өзіме уәде бердім. Мен үшін ең тәсірлі нәрселердің бірі, мен өзімді Өзбекстанда болмағандай сездім. Мәдениет, тіл, настроение һәм әр түрлі дәстүрлер өзгеше басқаша болды. Бірақ Өзбекстан халқын бір нәрсе бірлестіреді. Меймандостық һәм отанластарымыздың жүзіндегі күлкісі. Тез арада Бухарада және көріскенше қарашай демлеуді һәм біздің видеоларымызды тамаша етуді ұмытпаң. Бұндан кейін біз қай жерге баратығынымызды қызық болса, кейінгі санымызды тамаша етің. Һәм біздерге подписация етіп, лайкты басуға да ұмытпаң.